Алматыда Қазақстан-француз жоғары оқу орындарының 8-ші форумы өтіп жатыр. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде екі елдің 120-дан астам өкілі бас қосты. Форум екі елдің университеттер арасында тәжірибе және білім алмасу үшін бірегей алаң құрып, ынтымақтастықты одан әрі дамытуға ықпал етеді. Ал халықаралық әріптестікті нығайту үшін екі жақ қос дипломдық жобаны жалғастыру үшін келісімшартты ұзартуға уағдаласты. Ендігі біздің басты мақсатымыз, біздің университет Қазақ ұлттық педагогикалық университет болғандықтан, екінші кезең Сорбонна Қазақстан институтының дамуының ол педагогикалық бағытты нығайту. Осы тұрғысынан біз жақын арада мына Францияның педагогикалық бағыттағы университеті Эколь Нормальмен келісім шартқа отырды.